Сәлем достар, осы видеода первый шаг атты анимені қысқаша түсіндіріп беретін боламын. Видео бастамас бұрын арнаға тіркеліп лайк басып кетулеріңізді сұраймын, ал ендеше кеттік. Сонымен Такамураның қанды жекпе-жегі аяқталып, Иппо үйіне қайтып келе жатты. Жолда Миятамен жолығып, Мията өзінің Камагаваның залынан кеткенін айтады. Өйткені олай жасамаса, Иппомен кәсіби жекпе-жекте кездесе алмайтынын айтады. Және Иппоға жата бермей жаттығуды тоқтатпауын ескертеді. Солайша олар келесі турнирдің финалында кездесуге уәде алмасты. Иппо турнирге қатысу үшін кәсіби спортшының лицензиясын алуы керек. Оны алуы үшін бірнеше кезеңнен тұратын нормативтер тапсыруы қажет. Иппоға жазбаша сынақ қиындық тудырмады. Ең қиыны жекпе-жекте жеңіске жетуі керек. Иппо бұл сынақтан да сәтті өтіп, қарсыласын жеңе отырып лицензиясын лайықты түрде алды. Камагава оны мақтан тұтатынын айтады. Көшедегі бұзақылар Иппоның КМС алғанын біліп, оны мазақ етпекші болды. Бірақ Иппо өзін лайықты көрсетіп, гопниктерді дірілдетіп кетеді. Иппо дебюттық кездесуінде онымен шығатын қарсыласы Оданы ақыры таниды. Иппо да алғашқы жекпе-жек болған соң олар бірінші болып жұдырықтасады. Әрине, Иппода алғашқы айқас аздаған қобалжуға қарамастан шайқасты белсенді бастады. Иппо аяусыз соққылай отыра Оданы жерге жығады. Ода жылдам есін жиып жалғастыратынын жеткізеді. Жас спортшы оңтайлы сәт туғанда Иппоның қабағын жарып жібереді. Егер Иппода қан сорғалауын тоқтатпаса, техникалық жеңіліс оны күтіп тұр. Камагава үзілісте Иппоның самайындағы жарақат асқынбай тұрып, жалғыз жол нокдаун екенін айтты. Ода өз кезегінде Иппоның жарақатына әдейі соққылай бастады. Иппо қарсы реакция ретінде өзінің позициясын өзгертуге тура келді. Иппоның жарақаты асқынып кетіп, төреші шайқасты тоқтатты. Бірақ Иппо оған дейін Оданы нокдаун етіп үлгерген екен. Ереже бойынша Иппо алғашқы жолдастық кездесуде жеңіске жетті. Бұл туралы бұзақылар да хабардар еді. Олардың главный Умизава бұған дейінгі әрекеттеріне ұялатынын жеткізіп, келесі жекпе-жекте қолдау үшін келетіндерін айтып кетеді. Келесі жекпе-жек арасы ұзақ емес. Иппоның кезекті қарсыласы Фудживара есімді жауынгер. Фудживара сырт көзге өте қатал отморозок секілді көрінеді. Оны ісімен де дәлелдей бастады. Иппоны басымен соққылауын тоқтатпаған соң, Иппо намысқа тырыса бастады. Ол келесі рет баспен соққылағанда Иппо оны жай ғана басымен тосып алды. Және ол мощны апперкотпен қарсыласын нокаутқа жіберді. Және кезекті жекпе-жегінде де қанжығалы болып, уәде етілгендей Умизавалар қолдау көрсетеді. Иппоны көкке көтергені сонша, келесі күні оны достарымен таныстырады. Және Иппоның жеңісіне Ипподан да қатты қуанады. Иппоның бокс жолына келгеніне 1 жыл өтті. Бұл деген новичоктар залға келіп турнир болатынын білдіреді. Такамура профессионалды жекпе-жегін көп күш жұмсамай алды. Ал Кимура ыстығы көтеріліп, ауырып жатқанда турнирді өткізіп алды. Иппоның тағы бір құрбысы 1-ші дивизион, 2-ші кезең, 3-ші кезең боксшыларынан жеңіліп, ал өзі 4-ші кезеңге түсіп кетті. Сол себепті өзін үздік боксшылар қатарында көре алмайды екен. Соған қарамастан, оның тағамдары тіл үйреді. Ол мықты аспаз. Вдруг бокс қойып кетсе, айналысатын бір дүние болу керек дейді. Сонымен чемпионаттың турнирлік кестесі жарияланады. Тренерлер Иппоға финалға шыға алады деп сенім артты. Бірақ алғашқы қарсыласы Джейсонды жеңуі қажет. Ол Жапонияда орналасқан әскери базада әскери адам. Сондықтан оны әлсіз деу үлкен қателік. Фудзи ол туралы ақпарат әкеледі, бірақ оның өмірбаяны бір бетте болмады. Ол туралы ақпарат аз, бірақ бірде ол спарринг серіктесін өлтіре жаздаған. Ал енді Иппоға бір жері терілегенше жаттығулар қажет. Камагава Такамурамен бірге дайындыққа келді. Ал Джейсонның негізгі қаруы ілмек соққы. Сондықтан Иппоға қорғанысты естен шығармау керек. Соққыдан жалтарып жүру Иппоға қиынға соқты. Иппо көшедегі қоршауды да жаттығуға қолданады. Ақыры үлкен еңбек жемісін бере бастады. Иппо сәл болмағанда өз ұстазын ұйықтатып қоя жаздады. Иппо кездесуге сенімді кіріп келді. Артта Умизава жігіттерімен қолдауға келді. Иппо шабуылға кірісіп, алғашқы соққымен жекпе-жекті белсенді бастады. Джейсон жауап бермек болып, ілмек соққымен соққы жасады. Иппо жаттығудың арқасында тамаша қорғана алды. Иппо жоғарыға апперкотпен көтерілді. Бірақ Джейсон да оған дайын еді. Иппо мен Джейсон ең ауыр соққыларымен алмаса бастады. Соққының дауысына қарағанда кездейсоқ деген
соққы сол жердегі біреуі нокдаунға түсіруі анық еді. Бір кезде Джейсон ілмек соққыларын қатарынан жаудыра бастады. Солардың біреуі Ипоны есеңгіретіп тастады. Ипо қайта аяққа тұрады. Әзер тұрған оны Джейсон еденге жабыстырады. Бұл жарақаттар Ипоға қатты әсер етіп, Ипоның тұрған жайынан қозғалуға шамасы келмей қалды. Сондықтан Джейсон шайқаста аяқтамақ болды. Сол сәтте Ипо Джейсонның ілмек соққысын өзіне қарсы тамаша орындады. Осыған қарап Камагава жоспарын бөлісе бастады. Джейсонға қарсы тағы да осындай соққылар алмасуын айтты. Және Ипо оған ешқандай үрей тудырмайтындай моральдық қысым жасауы керек. Сол кезде Джейсонға жойқын соққылары мен шыдамдылығының арқасында жеңіске жетем деген ой қалдыру керек. Бұл стратегия қиын болып шықты. Әрбір соққыдан кейін Ипо есеңгіреп қала берді. Ипо соққыларды бірінші раундтағыдай жеңіл қабылдай алмады. Сондықтан оны Джейсон тағы да нокдаунға жібереді. Ипоға қанша ауыр тисе де, Джейсонның түріне қарап оның да әлсіздігін сезе бастады. Ипо ұпай бойынша артта болғандықтан жалғыз дұрыс шешім оны нокаутқа түсіру. Ипо жойқын соққы жасап Джейсонды екі бүктейді. Бірақ ол да беріле салатын оңай адам емес, және ол соңғы күшін жинап аяққа тұрады. Джейсон мықтырақ әрі жылдам соққылар жіберіп, және солардың бірімен шайқаста аяқтамақ болды. Ипо дер кезінде жалтарып, Джейсонға шыдай алмастай соққы жасайды. Осылайша Ипо екінші раундта да тағы жоғары деңгейде өнер көрсетеді. Екі жауынгер бір-біріне керемет жекпе-жек үшін алғысын білдіреді. Көрермендер де оларды жоғары бағалап, жеңіске жеткені мен жеңілгенді де тамаша құрметпен шығарып салды. Мията да есесін жібермейді. Алдағы жекпе-жекте де жеңіс оның оң иығына келіп тұрды. Мията мүлдем басқаша стильде өнер көрсетті. Өйткені ол өзінің әлсіз тұсын өте көп жаттықтырады. Ал Ипоға келесі қарсыласының аты жөні айтылады. Кента есімді жауынгер Фудзидің ақпаратына қарағанда мықты боец емес. Оның соққылары өте әлсіз, бірақ ол ұпайға ғана жұмыс жасай отыра ешкімнен жеңіліп көрмеді. Мұндай боксшылар түрі өте ыңғайсыз, жалғыз жолы оны нокаутпен жеңу. Ипоға бұл қиындық тудырмайды деп сеніп, оның жартылай финалда жолығатын қарсыласын көрсетеді. Оның есімі Хаями. Ол Жапонияның басты таланттарының бірі болып саналады. Номиналды түрде Хаями өте мықты аяқтарымен, ерекше техникасымен және ең жылдам соққыларымен танымал. Ипоға мұндай күрескерге өте мұқият дайындалу қажет. Сондықтан оны Такамура Кимуролармен бірге оқу-жаттығу жиынына барады. Теңіз жағасында Ипо асфальтта бірдей жүгірсе де, құмда оларға жете алмай қойды. Мұның барлығы оның аяқтарына байланысты. Ипоның денесі жақсы дайындалған, бірақ оның аяқтарына еш қатысы жоқ. Өйткені Ипо қарсыласына шап беретіндей күші жоқ. Сондықтан жағажайдағы ұрысқа қағай бұл мәселені қалайда шешуі керек. Кимуру да Ипоны аяған жоқ. Жігіттер залға оралғанда олар оқу-жаттығу лагерін Такамура ұйымдастырғанын біледі. Өйткені оның мойнында Жапония күрескерлерімен белдесу күтіп тұр. Камагава үшін бұл жекпе-жек өте маңызды. Өйткені оның жауынгері белбеуді соңғы рет 10 жыл бұрын жеңіп алған. Бұл кеште басты жекпе-жек Такамураның арасында болмақ. Дәл мұның алдында Ипо жекпе-жек жасайды. Такамура Ипоның жеңілуге құқығы жоқ деп айтады. Өйткені Ипо жеңіліс алып қалатын болса, оның көңілін түсіреді. Қалай болмасын, Ипо жақсы дайындалды және бұрынғыдай ауыртпашылық сезінбейді. Жекпе-жек басталды. Қарсыласы Ипоның соққыларын ұзын қолымен жауып, өзі әлсіз соққылармен ұрғылап тастайды. Ипо ашуға мініп, жойқын соққы жасамақ болғанда, Кента оның мойнына жармасып, клинч жасайды. Мұндай әрекеттер Ипоның төзімін тауысып, тактикасын ұмыттырады. Оңтайлы сәтті күтіп тұрған Кента енді ауыр соққылар жасай бастады. Осылайша бірінші раундта аяқталып, бәрі Кентаның жоспары бойынша жүруде. Егер Кента төрешілердің шешіміне дейін созса, ұпай бойынша жеңіс өзінде екенін сезеді. Екінші раундта дәл осылай өтті. Ипо ұпайдан артта қалып, аянышты халге түсті. Кента сәл шыдаса, жеңіс оның қанжығасында еді. Бір сәтте ол стратегиясын ұмытып, ашық шайқасқа түсті. Үшінші раундта Кента жойқын соққы жасайды. Осылай өзінің бойынан алып күшті сезінгендей болып, эмоцияға беріліп, тактикасы жайында қалды. Өйткені жаңа ұрыс стилі оған рахат сыйлай бастады. Жаттықтырушы осы жеткілікті екенін айтып, бастапқы тактикасына оралуын айтты. Мұны құлағына ілер Кента жоқ, сондықтан толқумен Ипоны соққылауын жалғастырды. Ашық шайқасқа шығу Ипоға контратака жасауға есіктерін ашты. Оңтайлы сәтті күтіп тұрып, Ипо барлық күшін жұдырығына жинап, бір сәтте Кентаға жауапты соққысын жіберіп, нокаутқа жіберді. 2 секунд шыдағанда жеңіс туын алуға мүмкіншілігі жоғары Кента осылайша
осылайша Ипподан жеңіліп қалды. Жекпе-жекте Иппо көптеген жарақаттар алып, жағдайы нашарлау болды. Сондықтан Такамура өзі белбеуді жеңіп алмайынша киім ауыстыратын бөлмеден шықпауын айтып кетіп қалды. Иппо Такамураның жеңіске жететініне еш күмәнданбады, бірақ қолдау керек сәтте оның жанынан табылу керек деп шешті. Иппо залға оралғанда нокдаун алған Такамураны көрді. Оның жағдайы онша емес. Өзі әзер тұрған Иппо тамағы қарылғанша дауыстап, оның аяққа тұруын өтінді. Себебі оның жеңілісін көргісі келмейтінін айтады. Ол Такамураға аяғына тұруға көмектесті. Такамура тура Мұхаммед Алидің стойкасына тұрып, қарсыласының бірде-бір соққысын өткізбеді. Se você for patricinha, ele vai te dar amor. Сол сәтте асқан шеберлікпен жойқын соққы жасап, қарсыласын бірінші раундта сұлатып салды. Осылайша Такамура бокстан Жапония чемпионы атанды. Үйге қайтып келе жатып, өзінің жеңіліп қала жаздағанын мойындады. Егер Иппо келмеген жағдайда, алғыс дегеннің не екенін білмейтін Такамура енді Иппоның өзі жеңбесе, оны ешқашан кешірмейтінін айтады. Ал енді Иппоның басты мәселесі Хаями. Камагаваның сөзі бойынша, қазіргі сәтте Иппоға жеңіске жету ықтималдығы 0%. Сондықтан оны дайындауға көп күш жұмсау керектігін айтты. Хаямидің өзі де осындай ойда екен. Ол Иппоның соңғы жекпе-жегін көріп, оны еш қиындықсыз жеңіп шығатынын айтады. Және ол шайқасқа жеке дайындықтан өтпейтінін жеткізеді. Бірақ оның әншейін жаттығуларының өзі шеттен шығатын еді. Иппоны жаттықтыру үшін Камагава оған серіктес тауып берді. Ол оған үстіңгі соққыларды нығайтуға көмек береді. Себебі мұндай соққылар Хаямидің негізгі қаруының бірі. Мұндай соққыларға қарсы Иппо ілмек соққыларын қолданды, бірақ басынан көп соққы алып талып қалды. Бұл оның жағдайының нашарлауына әкеліп соқты. Мұны естіп, Такамура мен Кимуру да осында келді. Осыдан кейін Иппо төсектен тұрып, Акиге өзімен тағы бір спарринг жасауды өтінді. Өйткені жекпе-жек уақыты таяп келеді. Ақыры көптен күткен жекпе-жек уақыты да келді. Жеңімпаз турнир финалына шығады. Екі жауынгер де белсенді түрде шайқасты бастады. Бір-біріне орташа соққыларын алмасып, уақытты тиімді пайдалануда. Хаями өзінің жылдам соққыларын жаудыра бастады. Иппо өзінің жойқын соққысымен мұны тоқтата алды. Иппо осы уақыт ішінде Хаямидің сол қолымен жоғарғы соққысына дайындала бастады. Бір сәтте Иппо ойлағандай Хаями соққы жасамады. Тактикасын өзгертіп, Иппоға өзінің кез келген ортаға бейімделу қабілетін көрсетеді. Мұны күтпеген Иппо нокдаунға түсті. Иппоны Миятаға берген уәдесі аяғына тұрғызды. Бұл жолы Иппо ауыр соққыларын жаудыра бастады. Бір сәтте Хаями бұрышта қалып қойды. Қиын жағдайда қалған кезде Иппоның соққысын күтіп тұрып, ілмек соққысын Иппоның өзіне қарсы жауапты ұрады. Иппо Хаямидің соққысына шыдай алды. Кезегінде Хаями рингте өзі патша екенін дәлелдеу үшін сериялық соққыларын жаудыра бастады. Ал Иппоның жаттығулары зая кеткен жоқ. Иппо Хаямидің соққысына бейімделе бастады. Екеуі ашық айқасқа түсіп, кезекті ауыр соққыдан кейін Хаямиді шалқасынан түсіреді. Осындай ауыр жекпе-жекте Иппо жеңіске жете алды және уәдесін орындай алғанына қуанышты болды. Ал енді Миятаның жартылай финалда өнер көрсететін кезегі де келді. Бұл жекпе-жекке Мията өте батыл дайындалды. Өйткені ол Иппомен финалда кездесуге бір ғана қадам қалды. Оның қарсыласы да жеңіске жетуге құштар еді. Ол оны Миятаны жеңіп дәлелдемекші. Жекпе-жек басталған сәтте Мията жойқын соққысымен өзінің осал еместігін білдірді. Осындай соққыдан кейін қарсыласы еденге түсті. Оның қайта көтерілсе берілмейтінін біліп, Мията асығып еді, бірақ үзіліс уақыты соғылды. Мията осылай жалғастырса, көп ұзамай оны нокаутқа жібереді. Маша оны әлде қашан түсініп, тиым салынған әрекеттер жасай бастайды. Ал бұл өз кезегінде шайқас алаңын түбегейлі өзгертті. Ол Миятаның аяғын жаралайды. Ал енді Маша Миятаны соққылап бастады.
Аяғы сынса да Мията қауіпті қарсылас. Соның өзінде Мията онымен тең есе бастады. Миятаның әкесі дереу тоқтату керектігін айтып, дер кезінде тоқтатпаса жарақаттың болашақта зиян келтіру қаупін түсіндіреді. Бірақ Миятаны Иппоға берген уәдесі тоқтатпады. Мұндай табандылық Машаны қорқыта бастады және ол шайқаста аяқтамақ болды. Миятаны рингке тақап грушаны ұрғандай соққылай берді. Маша оның көзінен жауынгерлік рухты сезіп, шарасыз қалған оны соққылауын жалғастырды. Соңында Миятаның жарақаты ауыр болып талып қалды. Осылайша оны зембілмен алып кетті. Талып жатса да уәдесінде тұра алмаған оны қынжылтты. Сондықтан әкесі арқылы Ипподан кешірім сұрады. Ал бұл Иппоны қатты ашуландырды және ол досы үшін кек аламын деп шешті. Ашуын баса алмай, эмоциясын басқара алмады. Соның әсерінен грушаны қолынан қан кеткенше соға берді. Машаның басты қаруы жасырын соққы. Бұл әдіспен жауының қорғанысын әлсіретіп тастайды. Машаның денесі ұзын арық, сәйкесінше қолдары да соған қарай ұзын. Сондықтан мұндай жауынгерге жақындау мүмкін емес. Такамуралар Иппоға жекпе-жекте дистанция сақтауды айтты. Бірақ ең алдымен Машаның не себепті лас әдістерді пайдаланатынын түсінуі қажет. Иппоға бір қыз ұнап қалды. Қуанышқа орай оны кездестіре алды. Ол бокс көруге жиі келетін болған соң, Иппо оны боксты ұнатады деп ойлады. Иппо финалда досы үшін кек алатынын айтқанда, сөйтсек Маша оның үлкен ағасы екен. Дәл Иппо секілді көп адамдар ағасы туралы балағат сөз айтатын болған соң, өзіне ауыр тиетінін айтады. Шын мәнінде олардың ата-аналары баяғыда көз жұмған. Сондықтан барлық міндет ағасына жүктеледі. Машибаның өткенін білген сәтте оны жұмыстан шығарып тастап отырған. Осылай олар өздерін асырау үшін күндіз-түні жұмыс жасайды екен. Маша қарындасын жақсы көреді. Сондықтан ол ең алғаш Жапонияның, кейіннен әлемнің чемпионы болғысы келеді. Осылай табыс пен атақ мансапқа жетіп, тарықпай өмір сүретіндерін айтады. Бұған қарамастан бұл Иппоның жеңіске деген құлшынысын түсірмеуі қажет. Сондықтан ол өзін еш аяусыз жаттығулармен қинайды. Бұл өз нәтижесін беріп, Иппоны Кимуралар спаррингте жеңе алмады. Сонымен финалды жекпе-жек басталды. Иппо алғашқы минуттарда шабуылға белсене кірісті. Бірақ соның өзінде алғашқы соққыларды Маша тигізе бастады. Оның соққылары күтпеген жерден келіп қала берді. Иппоға қалайда Машаға жақындап оның корпусына кіре алу қажет. Иппо оған асқан жылдамдықпен жақындай отыра соққы бергелі тұрғанда үзіліс уақыты да соғылды. Иппо осылай жасау арқылы жеңіске деген құлшынысы артты. Дәл осыны екінші раундта да қайталамақшы болды. Мұндай әдіске бокс тыйым салмаса да, нағыз адал боксшылар мұны қолданбайтын еді. Бірақ Маша Иппоны дер кезінде күтіп алып соққыға шынтағын тіреді. Бірақ Машаға бәрібір. Қандай жолмен болмасын оған жеңіс керек. Маша дәл осылай Иппоның соққысына шынтағын тіреумен болды. Бір сәтте Маша Иппоның көзінен Миятадан көрген қатыгез бейнені байқады. Ал енді Иппода ойластырған тактика жоқ. Енді ол өз қолынан айырылса да Машаның қаруының көзін құрту керек. Ауыр азаптан кейін Иппо мақсатына жете алды. Енді ол нағыз әділ шайқасты бастады. Иппо бірнеше соққылар жасады. Машаға қорғанудан басқа амал жоқ. Бірақ Иппо оны нокаутқа түсіруге уақыты жетпей қалды. Камагава Иппоның қолының саутамдығы қалмағанын көріп, енді шабуылға сол қолымен шығып, оң қолын білдіртпей көтеріп жүруін айтады. Өйткені оң қолының жұдырығы екі соққыға да шыдай алмайды. Иппо Машаның корпусына өтіп, сол қолымен соққы жасады. Кезегінде Машаны да ерік жігері жібермеді және сынған қолын іске қосады. Тізерлеп қалған Иппо да жеңілгендердің қатарында болғысы келмейді. Солайша ол да аяққа тұрады. Иппо алдағы карьерасын ойламай оң қолымен соққы жасап Машаны нокаутқа жіберді. Маша төреші ысқырығы шалынғанша аяққа тұрып жалғастырмақшы болды. Бірақ Иппоның нені құрбан еткенін көргенде ойынынан айнып жеңілгенін мойындайды. Осылайша Иппо өз салмағында ең жас чемпион атанды. Оның бұл турнирдегі жеңісі баршаны таңғалдырды және қуантты.
Алда оны бұдан да маңызды турнир күтіп тұр. Иппоның қолы қалпына келмеген соң оған қатыспайды. Бірақ Жапонияның басқа бөлігінде Иппомен жұдырықтасқысы келетін тұлға оны турнирде күтеді. Осылайша алғашқы қадам атты анименің бірінші маусымын жартылай аяқтайтын болам. Видео ұнаған болса арнаға тіркеліп лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Ал енді келесі видеоға дейін көріскенше күн жақсы.